Қыздар сәлем. Бүгінгі блогымды осылай түсіріп бастадым. Бүгін 42 айының 18-і. Неге алдарыңызда мен осындай үстігі киетін жеңіл футболка десек болады. Үстігі кигенге жеңі қысқа. Осындай өрнекпен резинге тәрізді. Шеберлік сабағын түсіріп жатырмын міне. Соңғы. Мына жерде бөлігі қалды шеберлік сабақтың. Мінекей мынандай жеңін. Қазір тоқып түсіргелі отырмын. Мына жерде менде штатив. Үстігі кигенге осындай жеңіл киімдерді мақта жіптерден тоқып алғанды жақсы көремін. Ыңғайлы, тоқылуда қиын емес бір. Және тоқылу жағынан өте тиянақты, жаға-жағы болсын, жалпы үстігі кигенде бұл өрнегіне байланысты, резинке сияқты болып тоқылды ғой, сондықтан жинақталып тұрады, қандай өлшемге болсын, тоқылған кезде шақталып, осылай жинақталып тұрады. Өте әдемі. Одан кейін сол жинақталатына байланысты мына жерде қолтық жағында ойысын жасамай ақ қоюға болады. Егер кейбір қыздар болады, ондай заттардың барлығына өте қатаң қарайтын, иә, әрбір зат өз орнында болу керек деген сияқты. Сондықтан мына жерде қолтық асты ойығы болғанын қаласаңыз, енді оны өз еркіңізбен тоқып, одан кейін жеңін шығарсаңыз да болады, иә. Жалпы шеберлік сабақтан кейін мына жерде сіздерге экранның шетіне шығуы керек. Соған қарап, толығымен көріп шығып, одан кейін менімен бірге тоқып шықсаңыздар болады. Бұны содан кейін қыздар ұзыннан ұзақ, осылай ұзын қылып тоқып, спагетти көйлек қылып тоқып алса да болады қыздар. Өте әдемі тұрады денеде. Егер де фигураңыз осындай денемен дене болып тұратын киімдерді киюге рұқсат беретін болса, міндетті түрде тоқып алсаңыздар болады. Өте әдемі тұрады. Осындай өрнекпен оң теріспен резинке сияқты қылып та жеңін шығарып киюге болады. Жеңінде ұзын қылып тоқып, жеңі бар кеудеше қылып алып кисе де болады. Қысқасы, бұл неше нұсқаны сіздерге айттым. Мен өзім көбінесе жеңі ұзын киімді кие алмаймын, сондықтан міндетті түрде 3-4 деп айтады ғой, сондай болады, немесе осындай қысқа болады. Одан кейін жүн құрамдас жіптерден мүлдеме тоқыма киімдер кие алмаймын, тек қана осындай мақта, жібек сияқты құрамдас жіптермен тоқып, осындай қысқа жеңді киімдерді ғана үйде өзім кие аламын. Сіздерге ұнап, менімен бірге шеберлік сабақты кіріп қарап тоқисыздар деген ойдамын. Содан кейін қыздар тағы бір айта кететін нәрсе, менің шеберлік сабақтарым өте бір ресми шеберлік сабақтар емес, менікі еркін, өзіміздің тілде, ауызекі тілде, арасында осылай өзімнің тәжірибемен бөлісе отырып айтатын шеберлік сабақтар. Кейде мен өзім шеберлік сабақ деп айтқым да келмей кетеді, қалай нені тоқыдым, сонымен бөлістім деп айтқым келіп тұрады. Бірақ та енді ол бәрбірде бірдеңені үйретіп бөлісіп жатқаннан кейін шеберлік сабақ деп айтылып жатады, иә қыздар. Белгілі бір стандартты ұстанып алып, сол қалыпта жұмыс жасамаймын. Мен шеберлік сабақтарым өзім қалай қалаймын, өзімді қалай еркін ұстаймын, өзіме қалай жайлы, сол бағытта сіздермен бөлісетін боламын. Сондықтан ол жағынан мені қатаң сөгіп, сен сондайсың, сен андайсың, сен дұрыс істемедің, сен дұрыс түсіндірмедің деген сөздерді айтқаннан көрі, соны сол қалпында қабылдай алсаңыздар ғана менімен бірге тоқысаңыздар болады. Егер де қабылдай алмасаңыздар, мен сіздерді қинамаймын. Басқа да қыздардың шеберлік сабақтарына кіріп, блогтарын қарасаңыздар болады. Енді мына жердегі қазір шеберлік сабақты түсіріп аяқтап алайын. Одан кейін қаншама монтаж жұмысы бар. Мен бұл шеберлік сабақты түсіріп жүргеніме қыздар 1 апта болды. Таңертеңгі уақытта ұлдарым сабаққа кетеді, сол уақытта арасында ғана осыны бір жарты сағат, бір сағат көлемінде тоқимын да қойып қоямын. Осылай қажетті материалдарды жинап, бейнежазбаларды жинақтап жатырмын. Бүгіннен соңғысы, енді монтажы қанша уақыт жасалады, оны енді бір құдай біледі. Мүмкін 4 күн, мүмкін 5 күннен кейін дайын болатын шығар, осы YouTube арнаға шығатын болады. Ал бұл блог одан кейін шығатын болады. Шеберлік сабақ шыққаннан кейін барып шығады. Біреу біледі осы жерде, иә, біреу білмейді. Мен
видеоға түсіріп, оқушылармен көбінесе жұмыс жасаймын, конкурстарға сценарий жазамын, одан кейін соны оқушылармен жұмыс жасап түсіремін, немесе дайын түсірілген видеоларды монтаж жасаймын. Сол монтаж жұмысы өте ұзақ уақытты алады. Егер де оқушыларыңыз болса, сапалы бейне жазбалар түсіру керек болып жатса, міндетті түрде маған хабарлассаңыздар болады, өте жоғары деңгейде жасап беремін деп айта аламын. Ал мына сізге кім айтқан? Ұстаз бұны өз уақытын қоямау, өзізгі ниет арнасы, бола берсін ұстазым, жүрегіңіз елімде, соға берсін ұстазым, жадыңызда жақсылық, қала берсін ұстазым, ұрпағыңыз олылық, ала келсін ұстазым. Осымен осы, енді мен ары қарай жалғастырып, шеберлік сабағымды түсірейін. Бұдан тағы да қосыла жатамын ғой сіздерге. Неке қыздар, мен шеберлік сабағымды толықтай түсіріп болдым. Мына жерде артық жіпті жасыру керек. Жеңін мінекей тоқыдым. Енді жууға жіберем. Сонымен бұл киім дайын болады. Одан кейін манекенде кигізіп, тағы да сіздерге үстіде киген кезде қалай болып тұрады көрсетемін ғой. Қыздар, менде кезекті мына жерде жұмыс барысы, шұлық тоқылып жатыр. Мінекей бір жақсыңары тоқылған. Шахмат өрнегімен ер адамға арналған. Түрлі түсті болып боялған жіпте. Мінекей анықтап қарасаңыздар, шахмат өрнегімен бұндай шұлықтың шеберлік сабағы толыққанды егжей-тегжейлі түсірілген. Осы менің YouTube арнамда бар. Сіздер де осылай өздеріңіздің ер азаматтарыңызға, әкелеріңізге, аталарыңызға, аға інілеріңізге осындай шахмат өрнегімен сіздер де әдемі қылып шұлықты тоқып бере аласыздар. Міндетті түрде ұнап жатса, кіріп қараңыздар, қандай әдемі, қараңыздар, мен өшесі бумеранг әдісімен тоқылған. Бір түсті жіппен тоқсаңыздар, өрнек өте анық көрінеді. Ал мен бұл жерде өзіме ыңғайлы осылай тоқыған, өйткені бұл жерде қатар саналып отырып тоқылады ғой, сондықтан шатаспай бірнеше күннен кейінде жалғастырып тоқылған қатарларды осы шахмат өрнектеріне сүйене отырып санаймын да ары қарай жалғастырып тоқи беремін. Өте-өте ыңғайлы тоқығанға, және аяққа киген кезде өте әдемі көрінеді. Тоқып берген адам міндетті түрде бағалайды деп ойлаймын. Менде бұл жерде сатылымға шығатын шұлықтар бұл. Қараңыздар, бұндай шұлықты мен тағы да 3000 теңгелік жіптен тоқыған болатынмын. Тағы да бір менде тоқыма жіп тұр сондай. Оны да алдағы уақытта тоқитын шығармын. Ал бұл 1500 теңгелік жіп үлкен ер азаматтарға арналған 42-43 аяқ өлшеміне. Біраз тамағым ауырып қалды. Қырылда дауысым ыңғайсыз шығып жатса кешірім өтінемін. Мінекей екінші жақ, менде сыңары өкшесі шығарылды. Енді өкшесінен кейінгі ұзындық тоқылады, одан кейін жуып булайтын боламын, әдемі бір тегіс болады. Одан кейін қыздар, екі шұлықты қалай бірдей қып тоқуға болады деп жатасыздар ғой. Мен жазда түсірген блогтарымның бірінде осы жайында толыққанды түсіндіріп айтқан болатынмын, соны кіріп қарасаңыздар болады жазда түсірілген блогтарда. Мен бұл жерде екі шұлықты мінекей бірдей болу үшін мына жерде боялған сызықтары арасына мінекей мынанша жіпті тарқатып алдым. Тоқып болғаннан кейін шұлықтың тұмсығын бекіттім ғой міне. Одан кейін осыншама жіпті қайтадан екінші сыңарым осылай бірдей қара жіптен басталу үшін мінекей арасындағы боялған жіпті осылай тарқатып алдым. Енді бұл мен көбінесе ер азаматтарға тоқыған кезде осылай бірдей қылып тоқуға тырысамын. Өйткені ол кісілер енді екі түрлі, екі аяғы екі түрлі болып жатса, қаншама бір бояу болса да я, ол кісілерге ыңғайсыз болып көрінуі мүмкін. Ал әйел адамдарға тоққан кезде арасында осылай бояулары сәйкес келмесе де тоқи беремін. Менен осы уақытқа дейін сатып алған қыз келіншектердің арасында ешқандай бір оған өзінің қарсы пікірін білдіргені болмаған. Жалпы менің тоқыған дүниеме
өте сыйластықпен қарап, өздері де бастысы енді адамның өзі бірінші орында ғой, өзіне ұнағаннан кейін алады, иә. Қазір бар ғой, шалбарлардың да сымдар деп айтады, иә, кейбір жерлерде бір жағы бір бөлек, екінші жағы тағы бір түсті бөлек, иә, жартылай. Сондай қылып та шұлықтарды тоқыған болатынмын. Ондай шұлықтарды да бүгін апайлар, әжелер алып, киіп алған болатын аяқтарына. Кейде солай да эксперимент жасап, ары-арай жалғастырып тоқи беремін. Өте әдемі шұлықтар шығады. Неге енді ер азаматтарға көбінесе олай жасамаймын. Екі шұлықты да осылай боялған бояуларын сәйкестендіріп тоқуға тырысамын. Ол кісілерге біраз енді ыңғайсыз болмауы үшін. Өте-өте әдемі шұлық болып шығады бұйырса. Содан кейін қыздар маған тағы да WhatsApp-қа жазған болатын. Бір қыз бұл жіпті, міне Ализе Супервош. Осы жіптен алайын десем, 1300-1500 теңге аралығында болады. Әр түрлі дүкендерде әрқалай баға қойылады, иә. Бұл бір орамын алсам, осындай бір шұлық шыға ма деп сұрақ қойған маған. Қатты қонышын ұзын қылмай, осылай тоқсаңыздар 42-43 аяқ өлшеміне дейін сіздер емнеркін бір орам осындай Ализе Супервош жібінен шұлықты тоқып шығара аласыз. Ал қонышын ұзын қылып тоқитын болсаңыз, 38-37 аяқ өлшеміне сіз әдемі шұлықты тоқи алатын боласыз. Жалпыға көкейінде жүрген сұрақтар болса, осылай жауап бере кетейін. Осы жерден қарар. Неге қыздар өкшесіне дейін әрбір жердегі боялған сызығын сәйкестендіріп, осылай тоқимын мен. Жалпы бұл жіп туралы толық ақпаратты мен арнайы осыға жіпке қатысты шолу жасап салған блогым бар қыздар. Оны да мінекей экран шетінен кіріп қарап, ақпаратты толық өздеріңіз ала аласыздар сол жерден қажетті. Бұл жіп өте ұнайды. Мен тура осындай түстегі шұлықты өзімнің жолдасыма тоқып берген болатынмын. Биыл 3-ші жыл киеді. Ешқандай жыртылып бір қалған жоқ. Кәдімгі автоматта жуылады. Боялған түсі де кеткен жоқ. Не жұқарып бір тесілейін деген жері де жоқ. Сол қалпында киіп жүр. Мүмкін болса, сіздерге экран бетіне фотосында қоятын боламын. Осыған ұқсас әртүрлі болып боялған, осы жіптен тоқылған шұлық. Бұл жіптен тоқыса өте сапалы болады, және ең бастысы бұл жұқа болып тоқылады ғой, сондықтан аяқ киіммен кие береді, және ауа өткізгіштік қабілет жақсы болғандықтан аяққа ауа өтіп тұрады, және өте жылы болады. Сондықтан қыздар, мүмкіндік болса өздеріңіз тоқсаңыздар, осы жіпті қолдан тоқсаңыздар болады. Мен өзім қалай тоқып жатырмын, соны сіздерге де пайдалы болсын деп осылай көрсетемін. Ешқандай да өкінбестер, өте жайлы, тоқығанға да жайлы. Бірақ та енді жіңішке жіп болғаннан кейін екінші нөмірлі, 2.5 нөмірлі ине бізбен тоқылады ғой. Содан кейін сол тоқу жағынан ұзақ уақыт алып шаршамасаңыздар, үнемі тоқып жүрген қыздар үшін ешқандай қиындық туғызбайды. Өте әдемі, жылдам тоқылады, және адамның аяғына да киіс береді. Мықты болады, жылы болады. Бір түсті боялған жіптермен де тоқсаңыздар болады. Мен көбінесе осылай түрлі түсті болып боялған жіптермен тоқығанды ұнатамын. Сондықтан қыстың аязды, салқынды күндерінде ер-азаматтарыңыздың аяғын осылай жылылап берсеңіздер, өз қолдарыңызбен оған жетері жоқ. Немесе өздеріңіз тоқи алмасаңыздар, міне маған тапсырыс берсеңіздер, сіздерге кез келген түсінен қалаған өлшемдеріңізді тоқып беріп, почта арқылы жіберуге мүмкіндік бар кез келген қалаға.